14 жасқа толған балаларға арналған. Армысыздар дақтағайын, Маңғыстау телеарнасын бейсенбілік кешкі эфирін айтарым бар хабар жалғастырады. Бүгінгі біздің қозғайтын тақырымыз әділет органдарына тиісті болмақ, яғни 17 нотариусқа айыппұл салынды деп тақырып көтеріп отырмыз. Ал бүгінгі студиямыздың қонақтарымен танысып болыңыздар. Абылай Бердиев, Маңғыстау облыстық әділет департаментінің бөлім басшысы, және де Ізімжан Бердібеков, Маңғыстау облыстық әділет департаментінің зияткерлік меншік бөлімінің басшысы. Қайырлы кеш, студиямызға, хабарымызға қош келдіңіздер. Бүгінгі тақырыпты жаңа ғана өзіңіз естідіңіз. 17 нотариусқа айыппұл салынды. Бұл енді аз сан емес, аз көрсеткіш емес. Бұл қай уақытта болған жағдай? Былтыр ма, әлде биыл ма? Неліктен оларға айыппұл салынды? Қандай мақсатта олар жауапкершілікке тартылды? Осыдан бастасақ әңгімемізді. Қайырлы кеш, құрметті облыс тұрғындары, құрметті телекөрермендер. Я расымен де әділет департаменті нотариат туралы заңға сәйкес нотариустардың қызметіне бақылау, қадағалау функцияларын жүзеге асырады. Енді бұл жерде 17 нотариусқа айыппұл салынды деп тақырыпты солай деп алған екеміз. Бұл жерде енді анықтап алатын мәселе, бұл 2023 жылдың қорытындысымен 17 нотариус әкімшілік жауапкершілікке тартылып отыр бүгінгі күні. Бұл жерде енді қандай заң бұзушылыққа жол берді нотариуста, сол сұраққа әуелден жауап беріп кетейін. Бізде Қазақстан Республикасының қылмыстық жолмен алынған кірістерді заңдастыруға және де терроризмді қаржыландыруға қарсы іс-қимыл туралы заңы бар. Сол заңның талаптарына сәйкес, егер де нотариус, жекеше нотариус өзі жеке тұлғалар қатысты 50, яғни құны 50 миллион теңгені құрайтын немесе одан асатын суммаға, яғни сомаға жасалған мәмілелер, яғни мәмілелер, әртүрлі мәмілелер кіред, сату шартын куәландырған жағдайда, сол сияқты мәмілелерді куәландырған болса, нотариустар сол күні, мәміле жасалған күннен кейінгі күннен кешіктірмей, қаржы мониторинг агенттігіне хабарлау тиіс. Яғни осы болған мәміле туралы ақпаратты мониторингіне жіберуі тиіс. Енді бұл жерде бұл нотариустар аталған норманы заң талаптарын бұзып отыр. Біз оны облысымыздың азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясының облыстық филиалының ақпаратына сәйкес, сонымен қатар осы қаржы мониторинг агенттігінің тиісті түрде жіберген бізге ақпаратына сәйкес бұл мәліметтерді біз анықтап отырмыз. Соның нәтижесінде біздер дереу түрде, яғни бізге ең бірінші жаңағы цон дейміз ғой енді, азаматтарға арналған үкімет халыққа қызмет көрсету орталығынан бізге тиісінші түрде айымай ақпараттар келіп отырады. Осы нотариустар мысалға 50 миллион теңгеге мәміле жасады деп. Біздер аталған мәмілені, яғни жіберген тиісті түрде жаңа уәкілетті орган қаржы мониторинг агенттігіне жіберген жібермегендігін анықтау мақсатында тиісті түрде сұранысқа жібереміз. Олар бізге жауап береді, кімдер жіберді, кімдер жібермеді. Соларға егер жібергендерді біздер заң талаптарына сәйкес олар енді тиісті түрде міндеттерін орындап отыр. Ал жібермеген нотариустарға қатысты біздер осы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 214 бабы 8 бөлігіне қатысты әкімшілік хаттама толтырып сотқа жібереміз. Сот тәртібінде олар қаралып, енді барлығы да тиісті түрде өздерінің заң бұзушылыққа жол бергендігін мойындады. Сол себепті барлығы да әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Енді бұл жерде әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 214-8 бөлігінде диспозициясында, яғни қылмыстық жолмен алынған кірістерді заңдастыруға, жылыстатуға және де терроризмді қаржыландыруға қарсы іс-қимыл туралы заңнамасын бұзған нотариустар, лауазым тұлғалар бар, енді әртүрлі тұлғаларға қатысты адвокаттар да кіреді. Оның ішіне енді тиісті түрде нотариустар ол жерде санкциясында 80 МРП-ға дейін айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл төлеуге тиіс. Бұл жерде енді сот шешім шығарар, қаулы шығарар барысында
оның жаңа жеңілдететін мән-жайлар дейміз, оны тиісті түрде өзінің кінәлілігін мойындауы, өкінуі деген сияқты фактілерді ескере отырып, сот тиісті түрде жаңандай жеңілдетілген түрде айыппұлдарды өндіруге шешім шығарды. Яғни оның барлығы бірдей 80 МРП, 80 АЕКке дейін төлеген жоқ. 30% азайтып төлегендер де бар мысалы. Бізге мойындамай келіп, біздер өздеріміз тиісті түрде тексеру жұмыстарын жүргізіп, жаңағы соңынан ақпараттар алып, соны дәлелдеп, сотта жеңіп шыққан фактілерді кездесті. Яғни осы 23 жылдың қорытындысымен, жоғарыда аталған заңның нормасын бұзған үшін 17 нотариус әкімшілік жауапкершілікке тартылған болатын осы норма бойынша. Яғни былай ғой, қарапайым сөзбен тілмен жеткізгенде, сіз нотариуссыз, мен сізге 50 миллион теңгем бар, соны рәсімдеу керекпін деп барғам. 50 миллион теңгені құрайтын үйді сіз сатқалы жатырсыз. Болмаса сатып алайын деп жатырсыз. Соған қатысы енді мысалы, сізге мен енді барлық құжаттарыңызды тексерем, мен нотариус болсам. Тиісті түрде сату шартын куәландырам. Сол сату шартын куәландырғаннан кейін, мысалы, бүгін куәландырып отырмын ба, ертең күннен кешіктірмей, мен уәкілетті органға хабарлау тиіспін. Осындай теңгені құрайтын мен мәмілені куәландырып отырмын. Міне осындай деп, өздерінің тиісті түрде бір толтыратын карточкалары бар, құжаттары бар, соны толтырып жібереді кабинет арқылы. Яғни осындай азаматтың 50 миллион дүниесі бар, келісімшарт жасалайын деп жатыр деп, сіз қаржы мониторингіңізді хабарлауыңыз керек. Нотариустар хабарлау керек. Ол нотариустар оны хабарламағандықтан жауапкершілікке тартылып отыр. Түсінікті. Енді бұл 2023 жылдың қорытындысы, ал биыл сондай жағдай тіркелді ме? Енді біздерге 2024-тің қазір енді 1-90 қорытындысымен біздерге осы ақпан айының соңына таман келді. Бізге соңынан ақпараттар енді халыққа қызмет көрсету бізге орталықтар бізге ақпарат аймай жіберіп отырады деп айттым ғой жоғарыда. Енді біздер оны тиісті түрде жібермеген жібермегенін анықтау үшін уәкілетті орган, яғни қаржылық мониторинг агенттігіне тиісті сұраныспен жібереміз. Енді пока соны күтіп отырмыз. Енді егер де жаңағыдай жоғарыда аталған мән-жайлар кездесіп, сондай нотариустар кездесіп жатқан болса, біздер тиісті түрде тағы да шаралар қабылдайтын боламыз. Түсінікті. Енді сіздің жаныңызда әріптесіңіз отыр, ол зияткерлік меншік бөлімін басқарады екен. Осы тұрғыда менде мынандай бір сауал бар. Жалпы біздің өңірде қанша тұрғынның, азаматтың авторлық құқығы қорғалды? Жалпы зияткерлік меншіктің бөлімінің атқаратын міндеті, мақсаты қандай? Сол жөнінде жалғастырайықшы әңгімемізді. Рахмет сұрағыңызға. Айта кететін болсақ, зияткерлік меншік бөлімінің ең басты мақсаты ол кез келген кәсіп иесінің орта болсын, кіші болсын, өзінің тауарын, тауар белгісін немесе авторлық құқығын қорғау болып саналады. Ол авторлық өткен жылдары 2023 жылға дейін бізде мораторий болған болатын. Белгілі бір себептерге байланысты кәсіпкерлерге ешқандай тексеріс ұйымдастырылмадық. Өткен жылдары бізде тек үгіт насихат жұмыстарын жүргіздік, семинарлар, дөңгелек үстелдер өткіздік. Қазіргі таңда осы 24 жылдың қаңтар айынан бастап кез келген кәсіпке байланысты арыз шағым келіп түскен жағдайда тексеру жұмыстарын жүргізе аламыз. Атап өткенде, егер оған біреудің тауар белгісін пайдалану анықталған жағдайда ең бірінші әкімшілік хаттама жасақталады, оның құқықтары мен міндеттері түсіріледі, содан кейін іс материалдар сотқа жолданады. Сот ол кісінің кәсіп иесінің кінәсін толық мойындаған жағдайда әкімшілік айыппұлын салып береді, әрине заңсыз тауарларын тәркілеумен қоса. Осы жылды, ағымдағы жылды қаңтар айынан бастап бізге 2 арыз шағым келіп түсті. Осы Қазақстан аумағында Сплат деген мекеме бар, бытовой химия тауарларына айналысатын. Осы базар біздің күнделікті тауар алып жүрген 24 шағын аудандағы базарда сол Сплат мекемесінің құжаттарынсыз, ешқандай келісімсіз сол мекеменің тауарларын сатқан. Егер ешқандай келісім болмаса, құжаттар болмаса, ол контрафактылық тауар болып саналады. Осы орайда хаттама жолданып сотқа жолданды. Әрине ол кісілерге айыппұл салынды. Қазіргі таңда олардың мөлшері кіші,
малый предприниматель, кіші кәсіпкерлерге 30 МРП, орта 40, және үлкен кәсіпкерлерге 50 МРП салынады. Жалпы, тәркіленген контрафактілердің қалай көздерін құртасыздыр? Біз сотқа жүйереміз, хаттама жасақтаймыз, сот шешімін шығарады. Ол кісінің кінәсі толық дәлелденген жағдайда, соттың қаулысында, немесе сот шешімінде жазылып тұрады. Осында кәсіпкерге айыппұл салынсын, заңсыз тәркіленген тауары жойылсын деген. Ол қаулы, бір қаулы бізге жолданса, екінші қаулы мемлекеттік сот орындаушыларға жолданады. Сот орындаушылар қаулымен келіп, менде тәркіленген тауарларды айып, сотқа апарып жояды. Түсінікті, рахмет. Мен жаңа нотариустерге тағы да оралғым келіп отыр. Жалпы осы 17 нотариуске әкімшілік жауапкершілікке тартумен қатар тағы да екі қателеспесем адвокат пен екі нотариустың жұмыс істеуге құқығы тоқтатылды. Я олардың да лицензиясының жұмыс істеуіне шектеу қойылды. Осы жөнінде не айтасыз? Оларға енді оларды жауапкершілікке тартпай, олардың лицензиясынан айыру үшін де бір үлкен бір себеп бар шығар. Иә, әрине, енді біздер әділет департаменті өзіміздің құзыретіміз шегінде жұмыс жасау барысында мысалы заңдарға, заңнамалық актілерге сүйене отырып жұмыстар жатқарамыз. Бізде нотариат туралы заңға сәйкес әділет органдарының белгілі функцияларының бірі бұл нотариуске қатысты лицензияларын қолданысын тоқтату, айыру бойынша шараларды қабылдауға жүзеге асыратын функцияларға ие әділет органдары. Енді 2023 жылдың қорытындысымен, жаңа өзіңізде дұрыс айтып отырсыз, екі нотариусқа қатысты біздер лицензиясына қатысты шаралар қабылдады. Олар өз кезегінде тиісті түрде жаңа өзінің жұмысын жасау барысында заң талаптарын бұзушылыққа, яғни өрескел түрде бұзушылыққа, сонымен қатар бірнеше рет бұзушылыққа жол берген сол нотариустарға қатысты біздер бір нотариусты сот тәртібімен лицензиясынан айырдық. Яғни сотқа тиісті түрде талап арызбен жүгініп, сот біздің талап арыздағы мән-жайларымыздың барлығын қолдады. Тиісті түрде лицензиясын айыру туралы шешім қабылдады. Сонымен қатар бір нотариус өрескел заң бұзушылыққа жол берген, яғни нотариат туралы заңның талаптарын, көзделген талаптарын орындамаған, сақтамаған. Сол нотариусқа қатысты біз әділет министрлігіне сәйкесінше оның лицензиясын тоқтата тұру туралы ұсыныспен жүгініп, әділет министрлігі тарапынан бұл ұсынысымыз қолдау тауып, қазіргі таңда бұл нотариус қызметін уақытша тоқтатты. Бірақ алайда бұл нотариус қазіргі таңда біздің бұйрық, яғни әділет министрінің бұйрығымен келіскен жоқ. Бұған осы Маңғыстау облысының мамандандырылған ауданаралық әкімшілік сотында тиісті түрде талап арызбен жүгінді. Яғни заңсыз деп тану, біздің әділет министрлігінің бұйрығын заңсыз деп тану туралы талап арызбен жүгінді. Қазір таңда сот процесі өтуде, жалғасып жатыр. Сонымен қатар адвокаттарға қатысты да біздер адвокаттың лицензиясынан айыру, лицензиясын қолданысын тоқтату туралы шараларды қабылдаймыз. Тиісті түрде заңнамалық актілерге сәйкес. Бұл жерде енді адвокаттар жалпы түрде өзіне қатысты, өзінің клиентіне қатысты тиісті түрде заңын көрсету міндеттемелерін сәйкесінше орындамаған жағдайда, сонымен қатар этикаға қарсы жатқылықтар көрсеткен жағдайда біздер оның лицензиясын қолданысына қатысты шаралар қабылдаймыз. Енді 2023 жылдың қорытындысымен екі нотариустың, екі адвокаттың, яғни олар заң көмегін көрсету туралы міндеттемелер сәйкесінше орындаған жоқ. Сол адвокаттарға қатысты біздер әділет министрлігіне тиісті түрде лицензияларын қолданысын тоқтата тұру туралы ұсыныспен жүгініп, өзіңіз кезегінде министрлік тарапынан бұл ұсынысымыз қолдау тауып, қазіргі таңда бұл адвокаттардың лицензиясы уақытша тоқтатылды. Сонымен қатар 2023 жылдың қорытындысымен бір нотариус, яғни ұйымдасқан қылмыстық топ мүшесінде заң бұзушылықтарға жол беріп, ол нотариусқа қатысты осы облыстық департамент, полиция департаментімен, ішкі істер органдарымен қылмыстық іс қозғалып, қазіргі таңда бұл нотариусты бас бостандығынан айыру туралы жазаға тартылды. Яғни тиісті түрде қазіргі таңда жұмысын жасап отқан жоқ. Енді біздер әділет департаменті, ол нотариус, кешіріңіз, сөзіңізді бөлейін, қаржы алаяқтарына
көмектескен құжаттардың рәсімдеген үшін бас бостандығынан айырылды. Солай ма, сот шешімімен? Дұрыс айтасыз, сот шешімі, яғни қаржы пирамидасын құру, оның мүшелігінде жұмыс жасау бабы бойынша, нақты қай бап екен қазір есімде жоқ, бірақ жалпы диспозициясы сондай баптың диспозициясы көзделген. Яғни сол пирамида құрамында қызмет етіп, яғни тиісті түрде нотариаттық қызметтерді жүзеге асырған, заңды бұза отырып, заң қолданысын бұза отырып. Сол себепті бұл енді біз олжа қылмыстық белгілер болғандықтан, бұл нотариустың әрекетінің құрамында тиісті түрде қылмыстық, яғни ішкі істер органдары өздері айналысты, біздер араласқан жоқпыз. Өздері қылмыстық тергеп-тексеру жұмыстарын жүргізіп, сотқа дейін материал апарып, қазіргі таңда сот пен нотариус бас бостандығынан айырылып отыр. Бұл жерде енді біздің жаңағы жоғарыға айтып өткенімдей, нотариус адвокаттарға қатысты, лицензияларына қатысты шаралар қабылдап отырып, оның барлығына бізге түрткі болып отырған бұл азаматтардың арыз шағымдары. Яғни азаматтар тиісті түрде бізге арыз шағымдармен жүгінеді. Арыз шағымдарда енді өздерінің бұзылған құқықтарын қалпына келтіру үшін жүгініп отыр ғой. Сол арыздарына жан жақты қарау, тиісті түрде заңды түрде баға беру бойынша біздер жұмыста жүргіземіз. Яғни соның нәтижесінде осы азаматтардың шағымдарының қаралуы нәтижесінде осындай нотариустар заң бұзушылыққа жол беріп отыр. Сол себепті біздер лицензияларына қатысты шаралар қабылдап отырмыз. Ал нақты осы нотариус пен адвокаттың төрт азаматтың лицензиясын айырудағы басты бір себепті айта аласыз ба? Мысалы, мына нотариус осындай заң бұзушылыққа жол берген, мына адвокат былай жасаған деген сияқты. Иә, айтып өтуге болады. Оның барлығын енді бір нотариус, сен атын айтпай қояйын, бір нотариус бізде атқарушы жазба жасау, атқарушы жазба. Өйткені басқа да нотариустарға сабақ болсын деген сияқты үлгі айтып отырған хабардар. Енді бір нотариус бізде атқарушы жазба, яғни исполнительный надпись деген ұғым бар. Нотариустардың жасайтын бұл әрекеттерінің бірі нотариаттық әрекеттерге жатады. Атқарушы жазба жасау барысында осы нотариат туралы заңның талаптарын сақтамаған, яғни атқарушы жазбаны жасау кезінде дауыссыздық талаптарына жауап беру керек атқарушы жазба, яғни барлық құжаттарды тиісті тексеру керек. Жаңағы борышкер бар, өндіріп алушы бар, олардың борышкер ғой басын жалпы түрде оның құжаттарын тексеру керек, заңға сәйкестігін қарау керек деген сияқты. Ол нотариус сол талаптарды орындамаған. Сонымен қатар нотариус атқарушы жазба жасау барысында борышкердің заңды мекенжайы қай облыста, қай ауданда орналасқан, сол ауданның нотариусына немесе облыстың өңірдің нотариусына жіберу тиіс. Алайда бұл нотариус, жаңағы лицензиясы тоқтатылған нотариус, бұл талапты да сақтаған жоқ. Яғни бірнеше рет бұлындай заң бұзушылықпен бірнеше атқарушы жазба жасаған. Біздер оны бізге тиісті түрде жүгінген арыздарды көтеру мақсатында соның барысында анықтадық. Соны енді әрмен қарай оны лицензиясы тоқтату туралы сот тәртібімен айырдық бұл нотариусты. Енді екінші нотариус бұл жерде сот тәртібімен уже заңды баға берілген оның нотариус екі жақты, яғни келісім жасайды, ат сатып алу, сату шартын куәландырады. Сонымен қатар жаңағы жылжымайтын мүлік сатып алу, сату шартын куәландырған. Сонымен қатар тағы да бір жылжымайтын мүліктер куәландырған. Бұл нотариустың куәландырған мәмілелері, яғни екі тарап болады ғой енді мәміледе, сатып алушы, сатушы тарап деген сияқты. Сатып алушы тарап біреуі сотқа жүгінген. Осы нотариустың әрекетінде заң бұзушылық белгілері бар. Сол себепті тиісті түрде жаңағы осы жоғарыда аталған мәмілені заңсыз деп тану туралы, соның күшін жою туралы мәміле талап арызымен сотқа жүгінген. Сот заңды баға берген, қараған, шынымен де нотариустың тарапынан заң бұзушылық әрекеттері орын алған. Сол себепті нотариустың жасаған мәмілесін заңсыз деп таныған. Енді ол бірінші сот сотымен ескерілген жоқ, екінші, яғни апелляциялық сот сотымен ескеріліп, тиісті түрде нотариустың әрекетін нотариусты жауапкершілікке тарту туралы
бізге, яғни нотариаттық палатаға, әділет департаментіне сәйкесінше жеке ұйғарым шықты. Сол ұйғарымды негізге ала отырып, сонымен қатар жаңа екі тарап дедім, осы бір тарап бізге арызданды. Сол арыздың нәтижесінде осы нотариустың лицензиясын қолданысы уақытша тоқтатылды. Енді адвокаттарға қатысты да дәл сондай жағдай. Бұл жерде ең басты себеп арыздардың түсуі, яғни арыздардың негізінде нотариустардың, адвокаттардың лицензиясын қолданысына қатысты шаралар қабылданды. Яғни бұл жерде адвокаттарға қатысты енді заң көмегін көрсету туралы тиісті функцияларды тиісті түрде жүзеге асырмаған адвокат, яғни өзіне қатысты шартпен белгіленген міндеттерді орындамаған, сонымен қатар сотқа, басқа да лауазымды тұлғаларға, құқық қорғау органдарына болсын, басқа да тұлғаларға қатысты этикалық жатқылықтар көрсеткен. Яғни заң шеңберінде бұл, егер де осындай жағдайлар орын алатын болса, заң бізге осы адвокаттарға қатысты лицензияларын қолданыс тоқтатып тұру туралы шараларын қабылдауға рұқсат етеді. Сол себепті біз өзіміздің құзыретіміз шеңберінде әрекет етіп, сол адвокаттардың лицензиясына қатысты қолданысын тоқтаттық. Яғни жеке адвокаттық қызмет болсын, мемлекеттік адвокаттық қызмет болсын, егер де қандай да бір өрескел қылығын азаматтар байқаса, онда әділет департаментіне келіп арыздануға болады. Әрине, енді біздер тиісті түрде уәкілетті орган болып табылғандықтан әділет департаменті, әділет органдары осы нотариаттық салада, адвокаттық қызмет саласында енді жеке сот орындаушылар бар, заң консультанттары бар, тағы да басқа салаларымыз көп қой. Соларға қатысты салалар тиісті түрде өзінің бұзылған құқықтарын көрінеу ескеріп жатса, біліп жатса, оны біліп тұрса, бізге тиісті түрде хабармен өтініш портал арқылы немесе бізге келіп те жүгінуге болады. Біз енді заң шеңберіне қарап анық қанығына көз жеткіземіз. Ал зияткерлік меншік құқығына байланысты осылай азаматтар келе ме арызданып? Әрине зияткерлік. Көбінесе қандай мәселе бойынша, қандай сұрақты көтеріп келеді олар? Көбінесе осы кәсіпкерлер өзінің ойлап табылған тауар белгілерін тіркеу қорғау бойынша сұрақтарымен келеді. Айта кететін болсақ, біз түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз. Алайда осы Қазақстан бойынша не істейтін мекеме бар, Национальный институт интеллектуальной собственности деген. Сол мекеме көп жылдарға дейін тіркеген. Қазіргі таңда біз осы НИСпен бірге жұмыс жасап, Шахмардан Есенов атындағы университетінде ЦПТИ бөлімін ашқан болатынбыз. Центр поддержки технологии инновации деген бөлім. Оның басты мақсаты осы кәсіпкерлер немесе бір өзінің ғылыми жаңадан ашылған изделияларын, тауар дүниелерін, көбінесе ой өрнек ұлттық киімдерін тіркейтін болса, өзінің атына бренд ретінде тіркейтін болса, баяғыда Астанаға жазып немесе барып құжаттарын жіберу қажет емес, осы Есенфте ЦПТИ бөлімінде арнайы көмек көрсетіп, құжаттарын жинап жүйеге салып беруге көмектеседі. Ол шара ағымдағы жылдың қаңтар ақпан айларында жүргізілген болатын. Осы Қазақстан бойынша барлық ЦПТИ бөлім тек 23 бөлім ғана бар. Осы жылы ең алғашқы бөлім Аңсау облысында ашылды. Сол бізге үлкен жұмыс болып табылады. Яғни инновациялық технологиялық қолдау орталығының биыл қаңтар айында жұмысын бастады, солай ма? Яғни кәсіпкерлер бұрында өздерінің тауар белгілерін Астанаға барып рәсімдейтін болса, қазір ол жаққа бармай ақ, осы Ақтауда Есенов университетіне барып рәсімдеуге болады. Рәсімдеуге болады, немесе олар сұрақтар болатын болса, сол жақтан нақтылап, қандай құжат, қандай мөлшерде, қанша уақыт кететінін барлық айта алады. Сонымен қоса Астана қаласындағы мамандардың да телефонын беріп, тікелей өздерімен сөйлесуге. Осы зияткерлік меншік құқық бөлімін бағытында географиялық нұсқама деген де бар. Осы жөнінде айтып өтесіз бе? Оның жүгі қандай артылған? Географиялық нұсқама дейтін өте ауқымды тақырып. Осы ағымдағы жылы 2024 жылы ақпан айында, егер Маңғыстау облысы бойынша үлкен Адай жылқысы деген үлкен достық үйінде Адай жылқысына бренд қалыптастыру. Сол үлкен жиналыс болатын.
осы Маңғыстауда сол жиналыс барысында тек Маңғыстау облысының әкімі сонымен қатар басқа да елдің азаматтары келіп біздің Маңғыстау облысының жылқыларына олмен осыға басқа да тауарларына өте қызығып кеткен болатын. Осы қазіргі таңда әділет департаментінің басты жұмыстардың бірі осы Маңғыстау облысы бойынша географиялық нұсқаманы дамыту. Өткені Маңғыстау облысында көптеген жалпы облыстың өз салт дәстүр жақсы ұстанған мекен болғанмен қазіргі таңда кәсіпкерлердің көбісі ондай географиялық нұсқаманы тіркеу керек екен білмейді, өкінішке орай. Осы себептерден басқа облыстардан да ол кісілердің әдемі брендтерін ұрлап пайдаланып отқан жайттар орын алып отыр. Атап географиялық нұсқама деген жалпы айта кететін болсақ, қарапайым тілде айта кететін болсақ, белгілі бір аумақтың, жердің өзінің тауар белгісінің ерекшеліктері болатын болса, сол тауар таңбасы мысалға келтіретін болсақ, ол мысалы Алматы қаласында апорт алмасы, Италияда пармезан сыры, сонымен қоса пицца. Пицца дегеннің өзінде біз ең бірінші жергілікті Италиядан шығатын парфюмға кетін болса, Париж, Франциядан шығатын белгілі, ал кеше үлкен жұмыстың арқасында адай жылқысы деген бүкіл Маңғыстауды бүкіл елге танытқан болатын. Ол үлкен жұмыс нәтижесі көрінген себебі басқа да араб мемлекеттерден адай жылқысының тұқымын алу мақсатында үлкен жұмыстар жүргізу мақсатында үлкен қызметкерлер келіп сұраған болатын ақысына. Біздің өңірден тағы да географиялық нұсқама ретінде қандай тауарлар жатқызуға болады? Осы адай жылқысынан бөлек енді. Адай жылқысынан бөлек қазіргі таңда осы наурыз айының 27-28 жұлдыз күндері департамент басшысы орынбасары Рахметов Ерғали екеуміз Аққала мол және тағы басқа Сарбазар сияқты үлкен базарларға, бутиктерге барып аралаған болатынбыз. Сол кезде көптеген, қазіргі таңда көптеген қазақи үлгіде бұйымдар, әшекей бұйымдар, сонымен қоса киімдер тігілгенін байқадық. Сол осы кәсіп иелеріне, тауар иелеріне біз негізі түсіндірме жұмыстарын жүргізген болатынбыз. Мана айтып өтіп кетейік, географиялық нұсқама туралы, ЦПТ туралы, қай жаққа барып тіркеу туралы. Айта кететін болсақ, көптеген тауар белгілері бар. Мысалы осы Маңғыстаудан шығатын түйенің өнімдері, шұбат, құрт деген сияқты. Сонымен қатар ою өрнекпен қазіргі таңда өз басым өте көптеген қазақи киімдерге таңғалам. Өкінішке орай кәсіпкерлер оның құндылығын географиялық нұсқаманы тіркеу керек екенін өкінішке орай түсінбейді. Бірақ осы жаңа дизайнерлердің жұмыс туралы жақсы қозғап отырсыз. Кейбір дизайнерлер өздерінің жаңағы ою өрнектерін шығарады ғой бренд ретінде, мысалы оны басқаша қылып сызады, иә, оны киімдеріне жабыстырады. Одан кейін мына басқа жақта отырған тігіншілер сол дизайнердің жаңа жұмысын қайталап өздерінің тіккен ұлттық киімдеріне салады. Бірақ енді ана шығарған дизайнерлер жарайды енді пайдалана берсінші деп просто жаңағы қоя салады, жай ғана жауып қоя салады. Сол кезде олар өздерінің жаңағы географиялық тауар белгісін қалыптастыруға болатынын көп дизайнер біле бермейтін сияқты. Өйткені өзінің шығарған ою өрнегі дәл сол дизайнердікі екен, ертең мысалы көп адам білмей қалып ана пайдаланған екінші кісінікі деп ойлауы мүмкін. Сондықтан осы жерде өздерінің жаңағы брендтерін қалыптастыру үшін географиялық тауар белгілерін де нендей хабардар болу керек шығар деген ойдамыз. Әрине. Оны енді көп кәсіпкерлер неше білмейді, өйткені мүмкін ақпарат олардың құлақтарына дұрыс жетпей жатқан шығар. Ақпараттандыру жағы кемсін болып жатқан шығар. Қалай ойлайсыздар? Қазіргі таңда күнде айта беру керек шығар барып. Иә, қазіргі таңда осы насихат жұмыстары әділет департаменті сайттарында, Инстаграм парақшаларында жүргізіліп отыр. Сонымен қатар телевидение, радиода да айтылып жатқан әртүрлі конкурстар да ұйымдастырылып жатыр. Өкінішке орай кәсіпкерлер оның географиялық нұсқаманың қандай пайдасы бар екенін түсіне бермейді. Ал жалпы осы географиялық нұсқама бойынша салынатын айыппұлдар бар ма? Мана айтып өткендей, географиялық нұсқама ол кәдімгі, егер әркім өзінің тауар белгісін тіркеген жағдайда, ол арнайы құжаттар болған жағдайда ол кісі әділет департаментіне арыз шағымдана алады. Ол
әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 158-ші бабы бойынша біреудің тауар белгісін заңсыз пайдалану деген бабымен хаттама жасақталады, сотқа жолданады, маған айтып өткендей. Түсінікті. Жалпы енді осы адвокатура, нотариус, зияткерлік меншік саласынан басқа енді әділет департаментінің бағыттары өте көп. Жалпы адам өмірге келгеннен бастап, өмірден кеткенге дейін осы әділет органдарымен тікелей байланысты ғой, адамның бүкіл өмірі. Туу куәлігі бар, басқа жағы, неке куәлігі бар алатын, баланың өмірге келген куәлігі бар, тағысын тағы. Айтпағым енді сіздер қарапайым азаматтарға тағы да тегін құқықтық көмек көрсетесіздер. Бұны енді көп тұрғындар тегіннің артында қандай бір мақсат мүдде бар екен деп тегінге жүгінбейді, бағанағы ақшасына қызмет көрсетіп отырған жандарға барады. Мысалы, сол жөнінде де толығырақ айтып өтсеңіз болады. Иә, расымен де тегін заң көмегі деген ұғым бар заңда, яғни адвокаттық қызмет және де заң көмегін көрсету туралы заңның талаптарына сәйкес тегін заң көмегін алатын азаматтар қатысы тізімі бар. Сонымен қатар тегін заң көмегін көрсететін тұлғаларда субъектілер, яғни тұлғаларға жататын субъектілер тізімі де қарастырылған. Енді ең бірінші кімдер заң көмегін көрсете алады, сол сұраққа жауап беріп кетейін. Заң көмегін көрсетеді, бұлар мемлекеттік органдар, өзі құзырет шеңберінде заң көмегін көрсетеді. Сонымен қатар нотариустар, адвокаттар, заң консультанттары, жеке сот орындаушылары, сот орындаушылары және тағы басқалар заң көмегін көрсете алады. Енді адвокаттық қызмет және заң көмегі туралы заңның 26-шы бабында нақты құқықтық тегін заң көмегі көрсетілетін азаматтар қатары жазылған. Енді бұл жерде тегін заң көмегінің өзінің де бірнеше түрлері бар. Бұл жерде құқықтық консультация деген ұғым бар, яғни тек қана консультация берумен шектеледі. Сонымен қатар сотта өзіне жүгінген тұлғаның өкілеттігін білдіру сотта, яғни арыз шағым жазып береді деген сияқты, азаматтық сотта, әкімшілік сотта, қылмыстық соттарда өкілеттігін білдіру. Сонымен қатар жаңа онлайн түрде құқықтық кеңес береді. Енді бұл жерде азаматтардың санаты, яғни бұл жоғарыда аталған көмектерге мұқтаж азаматтардың санаты бұл 26-шы бапта көзделген. Яғни нақты айта кететін болсам, алименттер өндіріп алу, зейнетақы, жәрдемақы мәселелері бойынша кез келген жеке тұлғалар бұлар құқықтық консультация деген түріндегі заң көмегіне жүгіне алады. Сонымен қатар мәртебесіне немесе жағдайына байланысты құқықтары мен заңды мүдделерін қамтамасыз ету және қорғау мәселелері бойынша және де азаптауларға ұшыраған азаматтар осы заң көмегін ала алады. Сонымен қатар зейнеткерлер бар, асыраушысынан айырылған азаматтар бар, Ұлы Отан соғысының ардагерлері және де оған теңестірілген азаматтар, кәсіпкерлік қызметпен байланысты емес мәселелер бойынша көпбалалы отбасылар бар, бірінші, екінші, үшінші топтағы мүгедектер, мүгедектігі бар азаматтар бар. Осы жоғарыда аталған санатқа жататын азаматтардың барлығы заң көмегін ала алады. Енді заң көмегін кімдер көрсетеді? Бұл жерде құқықтық консультация түріндегі заң көмегін адвокаттар және заң консультанттары көрсетеді. Иә, олар тиісті түрде ешқандай ақы алмайды азаматтардан, бірақ өз кезегінде үкімет олардың ақысын, еңбек ақысын беріп отырады. Яғни біздер атқарушы орган, яғни әділет органдары арқылы біздер адвокаттардың, заңгерлердің ақысын төлеп отырамыз. Осы тиісті түрде көрсеткен еңбегін, заң қызметі үшін еңбегін біздер әділет органдары арқылы беріп отырамыз. Сол себепті азаматтарға айтарым, ешқандай да саспай, қорықпай осы тегін заң көмегін көрсететін адвокаттарға, заңгерлерге жүгінсе болады деп айтқым келеді сеніммен. Себебі оның артында да қадағалаушы орган, бақылаушы орган бар екен. Сонымен қатар оның қызметтерін тиісті түрде бақылауда ұстап отырғанымызды осы айтып түсіндіргім келеді. Сондай ақ олардың жаңа қызметтері үшін тиісті қаражат та мемлекеттен бөлініп отыр. Оның өндіру бойынша да біздер тиісті жұмыстар жүргізіп отырмыз. Осы сұрауы бар әр нәрсенің. Иә, әр нәрсенің сұрауы бар. Бұл адвокаттарда ең алдымен осы
бөлінген қаражатты игеру жолында қызмет атқарады. Яғни бұл жерде енді адвокаттар әртүрлі ғой. Мысалы, біреу тегін деген менде, мысалы, оларға өздері тиісті түрде жүгінген, яғни шарт арқылы ақылы түрде жүгінген азаматтарға қарағанда тегін заң көмегін көрсеткен азаматтарға көрсеткен заң көмектерінің қанша дегенмен сапасы екі түрлі болады. Енді тегіннің аты тегін, көбінесе азаматтар білмей жатады деген сияқты, сенбей жатады. Сол себепті бізге жүгініп жататын да фактілер кездеседі. Енді соның нәтижесінде сол айтқым келіп отырғаны, қорықпай жүгіне берсе де болады осы азаматтар. Оның ақысын, яғни үкімет тиісті түрде бөліп, ай сайын төлеп отырамыз. Рахмет, Абылай, жауабыңызға. Енді менде мынандай бір тағы бір сұрақ бар. Бағана енді айттық қой, екі нотариус, екі адвокат өзінің лицензиясын уақытша айырылды, немесе жаңағы шектеу қойылды деген сияқты. Олар өздерінің лицензиясынан айырылған күнде де қайтадан өздерінің қызметіне орала ала ма алдағы күндері? Әрине, енді қарастырылған ба заңда? Қарастырылған, уақытша тоқтатылған нотариустар, бізде енді екі нотариус уақытша тоқтатылды дедік қой, лицензиясын қолданса. Бұл жерде уақытша тоқтатылған нотариустар, яғни тиісті түрде уақыты, яғни мысалы қазір сол нотариустардың бұйрығын есіме түсіп отыр, барлығы 6 ай мерзімге ғана уақытша тоқтатылған. Яғни 6 ай мерзім өткеннен кейін нотариустар өзінің қызметін тиісті түрде әділет министрлігіне сәйкесінше арызбен жүгініп, өздерінің лицензияларын қайта қолданысын жүзеге асыруға болады. Ал лицензиясынан айырылған, бізде бір сонымен қатар бас бостандығынан айырылған нотариустар бар. Бұларға қатысты өкінішке орай ондай қарастырылмаған. Себебі енді лицензиясы тоқтатылған нотариус бұл жерде бұл біздің Маңғыстау облысының аумақтық нотариаттық палатасының мүшелігінен шығарылды. Оның лицензиясы тиісті түрде тоқтатылды. Әрі қарай заңмен ол қайтадан заңмен қарастырылмаған ондай талаптар. Тіпті ол ертең бас бостандығын өзін жазасын өтеп келсе де, жаңағы бостандыққа шыққан күнде де ол бұл салада қызмет ете алмайды. Енді бұл жерде нақты сот шешімін, соттың үкімін қарау керек. Себебі соттың үкімінде мысалы белгілі бір уақытқа айыруы мүмкін лицензиясын. Мысалы 5 жыл, 10 жыл, 15 жыл нотариаттық қызметпен айналысуға тыйым салынсын деген сияқты. Өмір бойы деген сияқты. Өмір бойы, ондай жағдайлар кездесті. Енді соның негізінде ғана біз, егер де ол жаңағы соттың үкімінде көзделген мерзім өткен жағдайда ғана біз оны қайтадан лицензиясын қайтарып беретін боламыз. Түсінікті. Жалпы енді қазір сіздер тек қана тегін құқықтық көмек немесе жаңағы әкімшілік жауапкершілікке тарту деген мәселелерден де бөлек борышкер шарасын өткізіп жатырсыздар. Өткіздіңіздер де алдында. Сол бойынша жалпы мақсат қандай борышкер шарасын өткізуін? Ол кезде енді сіздер тек қана әділет органдары емес, оның ішінде полиция қызметкерлері де бар, салық басқармасының мамандары да бар. Жалпы нәтижелі болды ма? Ондағы мақсат қандай еді? Иә, енді бізде қазір нақты статистика деректер қасымда жоқ, бірақ бірнеше алименттік өндіріс бойынша осы облысымызда бірнеше борышкерлер бар. Алименттік төлемдерді төлемей жүрген, жалтарып жүрген, қашып жүрген борышкерлер бар. Сол борышкерлерді осы облысымыздағы құқық қорғау органдарымен бірлесе отырып тұрақты түрде осында іс-шаралар өткізіп отырамыз. Яғни бұл осы жақында кеше осы бір-екі күндікте өткіздік, осы Наурыз мейрамына дейін. Бұл жерде енді басты мақсат сол өзінің жаңағы заңмен бекітілген міндетін осы борышкерлер орындаса екен деген. Яғни олар өздерінің баласына тиісті төлемдерді төлесе екен деген мақсатпен осындай, енді олар бізге өздері жалтарып жүр, қашып жүр, төлемейді деген сияқты сот орындаушылары ғой. Енді сот орындаушыларға бармайды, төлем төлеуден, алиментті төлем төлеуден жалтарып жүреді. Сол себепті біздер осы құқық қорғау органдарымен бірлесе отырып осындай шараларды тұрақты түрде жүзеге асырып отырамыз. Енді бұл жерде
шараның нәтижесінде шынымен де біздерге бұл белгілі бір дәрежеде жаңағы кейбір осы құқық қорғау органдарының арқасында мысалы азаматтар жаңағы борышкер болып табылып оның мысалы көлік жүргізуге қатысты куәлігінің құқығына уақытша тоқтатылғандар да бар, айырылғандар да бар осының нәтижесінде мысалы. Яғни мақсаты, міндеті сонымен нәтижесін көріп отырық осы таңда, осы шаралардың арқасында. Түсінікті, рахмет көп-көп. Енді хабарымыздың аяқталуында бір санаулы минуттар қалды. Дегенмен де бір-екі сұрақ қойдың да реті келіп тұрған сияқты. Жалпы осы әділет органдарында маман тапшылығы, кадр тапшылығы деген мәселе бар ма? Қалай сіздерге жас мамандар, заңгерлік бағытта оқуын аяқтап келген студенттер, жас мамандар жұмысқа орналаса алады? Енді біздер әділет органдары бұл біріншіден мемлекеттік қызмет. Мемлекеттік қызметке келуге ынталы, жігерлі кез келген азаматтарды біз қабылдауға дайынбыз. Яғни ол мемлекеттік қызмет туралы заңға сәйкес талаптар бар. Сол талаптарға сәйкес келсе, ол талаптарды орындаса, бұл талаптарға сәйкес келсе, біз әрине конкурстық комиссия нәтижесінде бұл әділет департаменті мемлекеттік қызмет арқылы кез келген азаматтарды алуға құқылы. Енді бұл жерде бізде әрдайым енді мамандардың тапшылығына байланысты енді әртүрлі деңгейде конкурстық комиссияның отырыстары өтіп отырады. Енді жас мамандар болсын, енді ең бірінші талап бұл заң, яғни құқықтық сауаттылығы болу керек. Құқықтық сауаттылығы, яғни құқықтық жоғары білім болу керек. Ең бірінші талап сол. Және де жаңа мемлекеттік қызмет әкімшілік құқық бойынша мемлекеттік қызметке тұруға арналған мемлекеттік тестілеу, соның бірінші программалар арқылы, бағдарламасы арқылы тиісті түрде тесттің оң қорытындысы болу керек деген сияқты. Сол талаптар орындалған жағдайда әділет департаментіне, яғни кез келген мемлекеттік қызметке, оның ішінде әділет департаменті бар, тұруға мүмкіндігі бар. Рахмет көп-көп. Сіздің бүгін енді барынша керемет жақсы ақпарат жеткіздіңіздер. 17 нотариус деген енді ол аз да емес, көп те емес, дегенмен бұл сіздердің жасаған жұмыстарыңыздың нәтижесі деп білуге болады. Сондықтан алдағы уақытта да осы қарқынмен жұмыстарыңызды жалғастыра беріңіздер. Уақыттарыңызды бөліп студияға келіп, тұрғындардың, жалпы көрермендерге маңызды ақпаратпен бөліскендеріңіз үшін рахмет. Жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Алдағы уақытта да тағы да бірлесіп жұмыс жасаймыз деген ойдамыз. Рахмет сіздерге. Құрметті көрермендер, осымен айтарым бар хабар аяқталды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Әрқашан маңғыстау телеарнасымен бірге болыңыздар.